Дәрігерлер алаңдаулы. Былтыр 1603 адамнан қатерлі ісік анықталған. Бұл көрсеткіш 2016 жылмен салыстырғанда 150 науқасқа артық. Осыған орай медициналық скринингтен өту жасы жасарды. Бұл скринингке 40-70 жас аралығындағылар шақырылады. Қазіргі уақытта қатерлі ісіктің жыл сайын өсіп келе жатқандығын біз естейміз. 2017 жылы 1600 науқас тіркелген бірінші рет анықталған. Яғни ол 150 адамға былтырғымен салыстырғанда көп. Қатерлі ісіктердің енді сол барлық жерлерде де негізінен алғанда тек қана мына біздің Қазақстан бойынша оңтүстіктен басқа жерлердің бәрінде бірінші орында яғни өкпе обыры. Өкпе обырынан кейін сүт безі, асқазан және терінің қатерлі ісіктері де ақтөбеліктер арасында жиі анықталып жатыр. Облыс орталығында Қарғалы, Мұғалжар, Храмтау аудандарында сырқаттану деңгейі жоғары. Дәрігерлер адамның қатерлі ісікке шалдығуына экологияның қосар үлесі аз деп отыр. 5-7% ғана. Қазір тұрғындардың тамақтану тәсілдері нашар. Одан өзге ағзада қатерлі және қатерсіз ісіктерді тудыратын канцерогенді заттар да бар. Инфекцияның рөлі тек қана асқазан обыры, сосын жаңағы айтқан жатыр мойыншасының обырында осы инфекцияның рөлі дәлелденген. Яғни асқазан обыры үшін нөмір бірінші канцероген хеликобактер пилори деп аталатын. Сондықтан дәрігерлер неғұрлым ол ерте зарарланған жағдайда науқас, онда сол науқаста даму қаупі соғұрлым өмір бойы артып отырады. Яғни сол науқасты эрадикациялау шаралар жүргізу осы асқазан обырының алдын алу шарасы болып табылады. Қазір қатерлі ісікке шалдыққандар ерте анықталып жатыр медициналық құрылғылардың көмегімен. Дегенмен мамандар тұрғындар денсаулығына бей-жай қарамай, жауапкершілікті көбірек сезінсе дейді. Қаламызда обыр ауруларын анықтайтын арнайы орталық жұмыс жасайды. Мы создали центр верификации диагноза. Ақтөбе медициналық орталығында 7 күн ішінде барлық медициналық тексеруден өтуге мүмкіндік бар. Ауданнан келген науқастар кейін қайтарылмайды. Арнайы жолдама талап етпейміз. Онкологиялық диспансер бағыттаған науқастың денсаулығы сол жақта бақылауға алынады. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен аурухана емханалар арасында келісім бар. Облыста қатерлі ісікке шалдыққандардың 15%-ның аурулары асқынған. Қазір өңірімізде обырсыз өмір атты 10 күндік өтіп жатыр. Оның бар арасында дәрігерлер тұрғындар көп шоғырланған жерлерге барып, халыққа кеңес береді, тексеру жүргізеді. Асел Салимова, Жасланшбай, Тәулік.